Тұманбай Молдағалиев ақынның жыр өлеңдерінен челленджді Құралай Тілеуберді қызынан қабылдап алдым. Сенікіме, менікіме сонау гүл, арман үшін жүрміз жазып алау жыр. Жат біреуге бақыт болып туатын, әйелдерді еркелеткен жөнау бір. Әйел ылғи еркелеткен ер оңар. Әйелдерсіз тірлігіміз не болар? Қой дейтұғын, қожаң егер болмаса, еркек байғұс азып, тозып жоғалар. Әйел, сенің аспазың да күтушің. Әйел барда биіксің де бүтінсің. Әйел барда жалынсың сен, отсың сен. Әйел жоқта бықсыған сен түтінсің. Әйел, сенің ақылшың да айбарың. Ол барында естімейсің қайғаны. Әйел, сенің күзетшің де сақшың да. Әйел, сенің мерекең де мейрамың. Әйел, сен әйелді сүйгенсің. Сен әйелден, әйел сенен сый көрсін. Өз елінің ұлы болам деген жоқ. Әйелдерге құл болуды үйренсін. Әйел, арман әні, жол әні, дүниенің кешкі қоңыр самалы. Әйел сені құл қылып алмай алдымен, құдай қылып көтермейді жоғары. Сыйла елді, жоғарыдан бер орын, көтер оның мерейі мен беделін. Өз қызыңды сыйлағаның ол сені, өз анаңды мәңгі құрметтегені. Аталмыш жыр сайысын одан әрі жалғастыруды қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі Ғаниев Тұрдыбай Жаппарұлына табыстаймын.